Келешегінен үміт кеткен қадырменді көрермендер армысыздар. Бүгінгі күн дүйсенбі, сәуір айының 10-шы жылдызы. Еңбектеріңіз енселі, дастархандарыңыз несібелі болсын ағайын. Жақсылыққа толы көрсетер қызық бізде бүгін өте көп. Арнамыздан алыстамаңыздар. Әртен сайын қайырлы таң бағдарламасы жақсылықпен өз жұмысын бастайды. Ал сіздермен бірге болатын менің әріптесім Есбол Төлеміс және мен Салтанат Мақсатқызы. Салтанат, дүйсенбілік таңымызды әдеттегідей таңғы жаттығымен бастайық. Таңғы жаттығудан кейін көңіліміз көтеріліп, бір серпіліп қаламыз. Дұрыс айтасың Есбол, ендеше кеттік таңғы жаттығу. Ал бүгін бізде сергіту айдарында қаламыздағы номер 27-ші жігер балабақшасының бүлдіршіндері. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Біз бүгін номер 27-ші жігер бөбекжайындамыз. Ұландар тобының балалары мен ата-аналары бірге таңғы жаттығулар жасаймыз. Қаражорға биінің қарапайым іс-қимылдарын үйренейік. Қолымыз белімізде. Бір аяқты алға шығарамыз. Иықтарымызды қозғаймыз. Жақсы. Келесі қимыл. Шайқаламыз байын. Келесі қимыл. Келесі қимыл. Биле-биле жігіттер, жанып тұрған үміттер, шыққанша тоқтама маңдайыңнан тұнықтер. Биле қыздар бұрақ. Алға қарай. Осымен біздің таңғы жаттығуларымыз аяқталды. Сау болыңыз. Бүгін біз тез әрі дәмді айдарында бала кезімізден таныс, балдай тәтті құмырсқа илеуі тортының жасалу жолын көрсететін боламыз. Ендеше бүгін құмырсқа илеу дүске басадың оңай жолдарын біздер сіздерге көрсетпекпіз. Ендеше астарыңыз дәмді болсын. Thank you.
Салтанат, қалай ойлайсың, көктемде сергек жүру үшін не істеу керек? Меніңше сергек жүру үшін еспол 7 сағат кемінде ұйықтап, ерте жатып, ерте ояну деп ойлаймын. Мүмкін оның да дұрыс шығар, Салтанат, алайда психолог кеңесінен толығырақ білейік, артық болмас. Саламатсыздар ма, қайырлы таң бағдарламасының көрермендері. Қазір мен сіздерге көктем уақытында қалай сергек жүрудің жолдарын айтып өтетін боламын. Ең біріншіден күн тәртібін сақтауымыз керек. Екіншіден дұрыс тамақтану, әсіресе таңғы тамақ. Яғни таңертең біз толық қана тамақтанып алғанымыз жөн. Және пайдалы тамақтар, соның ішінде жеміс-жидектер. Кофе, шайды пайдалану. Кофеин жаңағы адамның сергектігін жоғарылатады. Су ішу. Адам шаршаған кезде су ішкенде оған энергия жинақталады екен. Таза ауада демалу. Яғни біз көбіне деген жабық мекемелерде жұмыс жасағандықтан таза ауада көп болмаймыз. Сондықтан да жаңағы кешкі мезгілі болсын, таңғы мезгілі болсын, бір 15-20 минут таза ауада демалғаныңыз жөн. Жағымды музыка тыңдау, әсіресе кештіғұрлым жағымды музыка тыңдағаныңыз, яғни сіздің шаршағаныңызды, тітіркендігіңізді басады. Ұйқыны қадағалау. Адам кем дегенде 7-8 сағат ұйықтау керек. Түнгі ұйқы өте маңызды. Әсіресе кешкі сағат 10 мен түнгі сағат 1 аралығында ұйқы өте маңызды. Егер сіз көп шаршайтын болсаңыз, үнемі жаңағы жабығып жүретін болсаңыз, онда сізге дәрігерге барып қаралу керек. Мүмкін денсаулығыңызға бір кінәлатыңыз бар шығар. Сергек жүрудің ең басты жолы ол үнемі жақсы көңіл күйде жүру. Сондықтан да позитивті ой ойлайық. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, сіздер қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Танымдық ақпарат, қызықты сюжеттер, пайдалы кеңес, бәрі-бәрі біздің бағдарламада. Еспал, ал сен мистикалық парк жөнінде естіп едің? Жоқ, естімеппін, Салтанат. Ендеше келесі сюжетімізден бәрін біле аласыздар. Экранға зер салайық. Күллі әлемді таң қалдырған туындыларды дүниеге келген дарында азаматтардың көпшілігі өзінің лайықты бағасын алмай қалып жататыны ақиқат. Кім білсін, шын талантқа қаржылай да рухани да марапаттың керегі де жоқ шығар. Алайда 1944 жылы дүниеге келген Бэджи Рокконнен есімді суретші мұндай үлкен мадақтауларға әбден лайық. Бүгінде шығыс Финляндияның Парикалы жерінде тұратын бұл азаматты көпшілік тани бермейді. Бэджи соншалықты не жасады дейсіз бе? Ол осыдан бірнеше жылдар бұрын Ресей шекарасына таяу маңда құпия түрде мүсіндер бағын ұйымдастырған болатын. Алғашында оқшауланып келген өнер мен шеберлік ұясы бүгінде Финляндияның Пике ұстар көрікті жерлерінің көшін бастап тұр. Саябақта жылдың барлық маусымында тіршілік қыз-қыз қайнап жатады. Бұлай дейтініміз бақтың өте бай фаунасы мен флорасы бар. Бәрін айта бірін айт, бұл жерді 500-ге жуық тұрақты тұрғын мекен етеді. Нақтырақ айтсақ 500 бетонды мүсін. Педжероком бастапқыда қағаз фермасында жұмыс жасаған. Ол өзінің ең алғашқы мүсінін 1961 жылы жасаған. Мүсін бүгінге дейін сақтаулы. Саябақтағы 500 мүсіні 200-ге жуық суретшінің автопортреті екен. Автор жастайынан йога философиясына қызығушылық танытқандықтан көптеген мүсіндерінде йога қимылдары бейнеленген. Мүсіндерге мұқият қарайтын болсаңыз, Веджаның өмірге келген сәтінен бастап бүгінге дейінгі өмір туралы барлық мағлұматтарды алуға болады. Бақ оның өмірі. Көрікті мекен ниет білдірушілер үшін тегін қызмет көрсетеді. Мүсінші суретші Шының ұсырайтыны қонақ кітабына тіркелу ғана. Әрбір қонақ кітабында 5000-нан астам адамның қолы бар. Бүгінге дейін автордың қолына жиналған мұндай кітаптардың барлық саны 50. Есеп қисапқа жақсы болсаңыз, бақтың қаншалықты танымал екендігін өзіңіз пайымдап көріңіз. Бұған дейін түс қағаз жабыстыру, линолеум тазарту секілді бейне материалдарымызда бөлмедегі әр нәрсе ерекше рөл атқарады деген болатынбыз. Бүгін бөлменің сәнін кіргізер перде туралы әңгіме дүкен құрамыз. Қыз-келіншектер, экранға жақындаңыздар, кеңес сіздерге арналмақ. Я көбінесе перде таңдауда еспол оны артқы орынға ысырып тастайды. Меніңше ол дұрыс емес. Өйткені перде бөлменің атмосферасын жақсартады. Сонымен пердені қалай таңдау керек? Перде – терезелерді, есіктерді, қуыстарды перделеуге, бөлменің бір жағын екіншісінен бөлуге арнап матадан тігілген бұйым. Перделердің есік терезеге арналғаны, бөлмені екіге бөліп тұратын сырғымалы, шымылдық сияқты түрлері болады. Олар мақта матадан, репс, жібек, жүн мата, мақпалдан тігіледі. Перденің бірнеше түрі бар. Гардиндер жалтырақ немесе айшықты жұқа маталардан, тюльден, шілтерден жасалып терезеге тұтылады. Олар көбіне ақ немесе ашық түсті,
бір тегіс яки суретті, кестелі, аппликациялы маталар болып келуі мүмкін. Әдетте гардиндер сол тұтылған күй ашылмайды. Бөлмені шаңнан, тікелей түскен күн сәулесіне қорғайды. Шторлар, жарық өткізбейтін маталардан жасалған қалың перделер. Оның түрмелі және сырмалы түрлері бар. Сырмалы шторлар бір келкі тігінен жиырылып тұрады. Бөлме биік болса, штордың жоғарғы жағын желбіршектермен сәндеуге болады. Пішініне қарай желбіршек бір тегіс немесе бірмелі болып келеді. Шторлар кешкілік сыртқы жарықтан, күн сәулесінен және көшенің шуынан қорғауға арналған. Перде жалғас бөлмелерден түсетін жарықтан және шудан қалқалайды. Сондай-ақ есіктің жақтауларын жасырып, бөлмеге сән беріп, үлкейтіп көрсетеді. Үйді терезесіз елестету қиын болса, терезенінде пердесіз елестету сондай. Әйнектің арғы жағынан күліп тұрған күннің бөлмеңізге дұрыс түсу үшін перденің атқарар рөлі зор. Классикалық дүзеу перделерді дәстүр жалғастырушы перделер деп атауға болады. Өйткені мұндай перде ешқашанда сәніне шыққан емес. Мұндай перденің түрлері кез келген бөлмеге ерекше әдемілік береді. Сіз жатын бөлмеңізді не қонақ бөлмені ерекше түспен сәндегіңіз келсе, есік пен терезеге барокко стиліндегі перделерді тұтып қойыңыз. Мұндай перделердің көбіне қанық қызыл түсті, қанық қоңыр қызыл түсті болғаны дұрыс. Осы түс сіздің ашық түсті бөлмеңізге жарасады. Перденің етек жағын сәнді баумен байлап қойсаңыз да болады. Хан сарайына ғана лайық мұндай сәнді перделер үйде тұрып жатқаныңыз үшін өзіңізді қаншайымдай сезінесіз. Қызанақтың құрамы дәрумендерге өте бай. Әсіресе осындай көктем мезгілінде қызанақты көп тұтынған жөн екен. Сонда ғана ағзаның жұмысы жақсарады дейді. Иә, қызанақты үнемі пайдалансақ, ол жүректің жұмысын жақсартады, қан қысымын реттейді, холестеринді азайтады екен. Бір сөзбен айтқанда, Есбол өзің айтып кеткенде, қызанақ денсаулыққа өте пайдалы. Қандай қызанақтарды сатып алу керек? Піскен қызанақтың сырты қатты әрі тығыз болуы керек. Балғын иіс қызанақтың жақсы екенін көрсетеді. Қызанақтың сырты зақымдалмаған болғаны жөн. Түсі тегіс болуы керек. Бұтағымен немесе жеміс сабағымен бірге сатылатын қызанақтар табиғи жолмен өскенін білдіреді. Қызанақты таңдарда әрқайсысының салмағын салыстыруға жет. Қандай түрін алу сіздің қандай мақсатқа қолдануыңызға байланысты. Егер қызанақ салыстырмалы түрде жеңіл болса, ішінде жұмсағына қарағанда сұйығы көп болады. Егер қызанақ тығыз әрі ауыр болса, жұмсағы көп, дәні аз болып келеді. Қандай қызанақтарды сатып алудың қажеті жоқ. Егер қызанақтың жеміс сабағы ашық жасыл болса, жеміс әлі толықтай піспеген. Қызанақтың қабығында ақ жолақ болса, піспеген болуы мүмкін. Егер қызанақтың қабығы қатты қалың болса, оны нитратпен өсірген. Қызанақтың қышқыл иіс шықса, бүлінейін деп тұрғанын білдіреді. Піскен қызанақтан балғын иіс шығып тұрады. Қызанақ піспеген болса, тіптен иіс шықпайды, немесе әлсіз иіс болады. Қызанақтың қабығы қатты, жылтырап тұрса, парафинмен немесе балауыз негізінде жасалған құраммен өңделгенін көрсетеді. Адамдар өздерінің денелерін ою өрнектермен безендіруді ерте кезден меңгерген екен. Мысалы, қына салу өнері Месопотамияда, көне Вавилонда, Ассирияда, Грекияда және өзіміз байқап жүргендей ежелгі Үндістанда кең таралған. Есбол, қынамен сөре салу тек сандықтың ғана емес, сонымен қатар тылсым күштерден қорғайтын тұмар ретінде де танымал екен. Үнді елінде кең таралған қынамен сурет салу өнерін бірге тамашалайық. Адамдар ертеден денесін түрлі ою өрнектермен безендіруді меңгерген. Қолға қына салу өнері көне Вавилонда, Грецияда және де өздеріңіз байқап жүргенде Үндістанда кеңінен таралған. Денеге қынамен сурет салу өнері мехинди деп аталады. Мехинди үнді әйелдері әшекейі ретінде де пайдаланылады. Мехинди үнді тойларында берік сақталатын дәстүрдің бірі. Шарт бойынша кеу жігітпен қалыңдық салтанатты кеште бір-біріне қынамен сурет салады. Бүгінде қынамен сурет салу өнері жастар арасында кең таралған. Арнайы қынат пастасы мен араб өрнектерін талғамыңызға сай, өзге де сан алуан ою өрнек салуыңызға болады. Ол үшін қолдың ебі керек. Суретті жақсы сала алатын болсаңыздар, мехинди өнерін үйрену қиынға соқпайды. Қынамен сурет салу қазақ халқында да бұрыннан болған, ерте заманнан. А негізгі қазіргі кезде ол Үндістаннан келген деп айтады. Қынаның түрлері қоңыр түрі, тағы бір қара түсі болады. Жалпы қара түсі ол ұзаққа тұрмайды, әрі кеткенде бір жұма. Ал қоңыр түсі екі жұма одан да артық тұруы мүмкін. Қынаның ешқандай денсаулыққа зияны жоқ. Негізі ол деген
табиғаттағы негативный заттардан қорғайды. Ескере кетейік, ертеде қына мен сурет салуды сәнді көріну үшін ғана емес, тылсым күштерден қорғайтын тұмар ретінде де пайдаланыпты. Ал қазіргі күні бұл жастар арасында кең таралған ерекше өнер түрі болып саналады. Құрметті көрермендер, осымен бізге берген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін сәуір айының 10 жұлдызы күн дүйсенбі. Қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасына берілген эфир уақыты осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деп қоштасамыз. ТДК Қырғи арнасы қосулы болғай. Алда көретіндеріңіз жұлдыз жорамалайдары. Тоқты. Сіздің айналаңыздағыларға қойған талаптарыңыздың негізделгеніне талдау жасайтын уақыт келді. Шығармашылық қабілеттеріңізді жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Торпақ. Бүгін өзіңіздің шығармашылық потенциалыңызды жүзеге асыруға мүмкіндік жасайтын жаңа жоспарлар мен идеялар туындай. Өзіңіздің бірегейлігіңізді көрсетпей, және бағалығыңызды дәлелдемей, тыныш отырғаныңыз жөн болар. Егіздер. Бүгін сіз оқиғаның ортасында болуыңыз мүмкін. Айналаңыздағылардың назары сіздің қарапайым тұлғаңызға қадалуы мүмкін. Өте маңызды мәселелерді тап сізге шешуге тура келеді. Сондықтан қыңырлық көрсетпей, бас тартуды қойыңыз. Шаян, егер сіздің демалысыңыз басталмай жатса, онда өз назарыңызды тек жұмыс мәселелеріне жұмылдырғаныңыз жөн болар. Қолыңыздан келетін мәселелерге ғана уақыт бөліп, соларды шешуге күш жұмсаңыз. Кез келген істе сақтық пен зейінділік қажет. Арыстан, бүгін өз пікіріңізді байқап айтыңыз. Болмаса, қолайсыз жағдайға түсіп қалуыңыз мүмкін. Бұл күні достарыңыздың көмегі керек болады. Үлкен көлемді жұмысты іске асыру жалғыз өзіңізге қиын болады. Бекеш. Бүгінгі күніңіз шығармашылық белсенділікке өте қолайлы. Сәтсіздік алқабы артта қалды. Сізді шығармашылық қуаты билеп алғандықтан қуана іске кірісуге болады. Таразы. Өмірлік тәжірибеге және логикаға сүйене отырып, болып жатқан оқиғаларды мұқият талданыңыз. Өзге пікірге мойын бұрмаңыз. Алдыңызда сіздің қаржылық жағдайыңызды табыспен жақсаруда келетін жаңа нәрсе күтіп тұр. Сарышаян. Бүгін үйренуге қолайлы, біліктілікті немесе кәсіби деңгейді жоғарылатуға қатысты ақпарат өте жақсы меңгеріледі. Бүгін көптеген істер өздігінен немесе серпінмен шешілуі мүмкін. Мерген. Мергендердің жұмысында шығармашылық идеялар пайда болуы мүмкін. Олар тез арада шындыққа айналып кетуі ықтимал. Өзіңізбен және айналаңыздағылармен адал болуға тырысыңыз. Сонда сіз алдау құрбаны болудан сақтанасыз. Тау ішкі. Бүгін тағдыр сізге оң көзбен қарай. Өз ісіңізді бастауға мүмкіншілігіңіз бар. Ол үшін сізге тек сәттілік қана емес, сонымен бірге күш қуатыңыз бен уақыт талап етіледі. Суығыш. Бүгін кез келген мәселені іс жүзінде шеше аласыз. Қарым-қатынас ортаңызды өзіңізге жағымды және пайдалы адамдармен толықтырыңыз. Күн жаңа істерге қолайлы. Балықтар. Бүгін өз жобаларыңызды жүзеге асыруыңыз қиынға соғады. Күннің екінші жартысында ешқандай жаңа іс бастамаңыз. Одан да жатып демалыңыз.